Қайырлы құрметті көрермен, ұлттық арнада ақпарат студияда Қарагөз Тұрмағанбет. Өткен демалыс күндері еліміздің бірнеше өңірінде күн күрт жылынып, еріген қар суы қауіп төндірді. Айталық қарғын су ақтөбеліктерді әуреге салып жатыр. Темір ауданы Шұбарқұдық кентінде 20-дан аса аула мен бесеге су кірген. Тасқынға қарсы жұмыстарға төтенше жағдайлар министрлігінің әскери бөлімінен елу қызметкер мен 4 техника жұмылдырылды. Олар су келетін бағытқа 1000-ға жуық құм толтырылған қапшық төседі. Түні бойы жүргізілген жұмыстардың нәтижесінде судың деңгейі түсе бастаған, алайда бүгін түстен кейін жағдай қайта қиындауы мүмкін. Қазір Байғанин ауданындағы үш ауылға қатынас жоқ. Әйтеке би ауданының Талдыға ауылына баратын жолды да су шайып кеткен. Батыс Қазақстан облысында да қарғын су аудандық маңызы бар екі тас жолды шайып кетті. Ақжайық ауданына қарасты Жұбан Сайқұдық және Жәнібек ауданының Жәнібек Таловка кіші өзен жолдарында көлік қозғалысы шектелді. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандарының айтуынша елді мекендерге қауіп жоқ, зардап шеккендер тіркелмеген, айналма жол бар. Жергілікті атқарушы органдар, полиция және төтенше жағдайлар бөлімдерінің күштеріне кезекшілік ұйымдастырылған. Аймақта қатты жауын-шашын болатыны жайлы дауылды ескерту жарияланды. Ал Алматы облысының Бесағаш ауылында тағы лай көшкіні жүрді. Сырғыған топырақ тау бөктерінде тұратын үйлерді басып қала жаздаған. Лайдың көлемі 1000 текше метрден асқан. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары лай көшкінің жүруіне демалыс күндері жауған жаңбыр мен ерген қар суы себеп дейді. Тұрғындар ауылда осындай жағдай 4-ші рет қайталанса да, алдын ала жұмыстар жүргізілмегенін айтады. Зардап шеккендер мен жараланғандар жоқ. Абай облысындағы Аягөз қаласында қардың күрт еруіне байланысты кіші Аягөз өзенінде су деңгейі көтерілген. Салдарынан Шәкенов және Желтоқсан көшелерінің бойында орналасқан үйлерге қауіп төнген. Жергілікті атқарушы органдар өзен арнасын бекітіп, бөгеттер тұрғызды. Қазір үйлерді су басу қаупі сейілді. Қауіпті аймаққа 400 тоннаға жуық инертті материал жеткізілді. Ал Қостанай облысының Арқалық қаласына қарасты бірнеше елді мекенде 12 үй мен 20 ауланы ерген қар суы басты. Төтенше жағдай қызметі сорғылар мен мотопомпалар қойып, құрғату жұмыстарын жүргізіп жатыр. Сондай-ақ Жангелдин ауданындағы Шұбалаң Ақкөл бағытындағы көтерме жолды 7 жерден ағын су басқан. Қазір бірақ қозғалыс әзір тоқтаған жоқ, көліктер жүріп жатыр. Бұл туралы жергілікті тұрғындар хабарлады. Ал әкімдік тарабынан әзір ресми ақпарат жоқ. Облыстық төтенше жағдай департаментінің мәліметінше, Қостанай өңіріне Қызылорда және Қарағанды облыстарының төтенше жағдай қызметкерлері көмекке бармақшы. Демалыс күндері Өзбекстанның бірнеше облысында қатты жауын-шашынның салдарынан сел жүріп, ауылдарды су басты. 360-қа жуық тұрғын қауіпсіз жерге көшірілген. Самарқан мен Қашқарияда өзендегі су деңгейі көтеріліп, көпірлер қирап қалды. Сурхандария облысы әкімдігінің хабарлауынша, Құмқорған ауданында су тасқынынан бірнеше махалла зардап шекті. 47 үйдің ауласы мен бақшасына су кірген. Азларсай ауданында 56 үйдің ауласын су басты. Тасқындың зардабын жоюға 500-дей маман жұмылдырылған. Өрт сөндіру және апаттық құтқару техникалары да тартылған. Жаһан елдері климаттық міндеттемелерді орындап, қоршаған ортаны қорғау үшін атом энергетикасын дамытпақ. Брюссельде өткен тұңғыш ядролық энергетика саммитіне қатысушылар осыған уағдаласты. Мәртебелі жиынға қазақстандық делегация да қатысты. Саммитте парниктік газдардың ауаға таралуын азайту үшін атом энергетикасын дамытып, энергетикалық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселелері талқыланды. Әлем көшбасшылары жасыл энергияға көшу үшін бейбіт атомды пайдалануды, модульдік реакторлар салып, осы салаға инвестицияны көбейтуді ұсынды. Біз бұл саммитке пікір алмасу мақсатында қатысып жатырмыз. Себебі Қазақстан табиғи уран өндіруден әлемде көшбасшы мемлекет. Көміртектен түбегейлі бас тартуда біздің ел маңызды рөл атқарады. Қазатом өнеркәсіп әлем нарығына уранды сенімді әрі негізгі жеткізуші. Ақшасынысында сакура гүлдеп, Капитолий маңы алғызыл гүлге оранды. Жергілікті жұрт ши ағаштарының бүршік атуы көктемнің келгенін білдірді дейді. Әсем көріністі америкалықтармен қатар тамашалаған меншікті тілшіміз Жалғас Сәдібекұлының материалы. Бұл Капитолийден басталып, Потамак өзеніне дейін созылып жатқан атшаптырым саябақ. Ал қызыл түстерге бойылған сакура ағаштары көздің жауын алады. Табиғаттың осынау керемет сәтін қалт жібермеуге ұмтылған қала тұрғындары мен туристерде есеп жоқ. Лоус Мендес 1000 шақырым жердегі Флоридадан арнайы жеткен. Тіпті күннің желді болғанына қарамастан немересін де ала келіпті. Бұл ағаштар жылына бір рет қана гүлдейді. Бұл бізге берілген ғажайып сыйлық. Мұнда көктемнің келгенін, жаңа өмірдің басталғанын сезесің. Сол сәттерді суретке түсіріп қалуға асығасың.
Биылда күн тез жылынып, ши ағаштары екі апта ерте бүршік атты. Ал қызыл бояулы көрініс әдетте 14 күнге дейін созылады. Бірақ қатты жел тұрып жаңбыр жауса, сакураның нәзік гүлдері тез түсіп қалуы мүмкін. Сондықтан бірнеше күннен бері мұнда асыққан адам қарасы көп. Жалпы жыл сайын шамамен 1,5 миллион адам сакураны тамашалау үшін осы саябаққа арнайы келеді екен. Демалыс күндері бұл жерде аяқ алып жүру мүмкін болмады. Сондық кептеліс болды. Бүгін жұмыс күні, сондықтан көп кептеліс жоқ. Десе де мұнда келушілер аз емес, көлік қояр жер таппайды. Сондықтан мен мотоциклмен келем. Қонақтарымды осы көлікпен әкеліп жүрмін. Көліктер арасынан оңай өтіп кетем. Тоқтау үшін арнайы орында қажет емес. Вашингтон жұрты мақтана көрсететін саябақтың жұмыс істеп тұрғанына бір ғасырдан асқан. 1912 жылы Токио мэрі ақш пен Жапонияның достығының белгісі ретінде 3000 ши ағашын сыйға тартыпты. Содан бері сакураның гүлдеуін тамашалау дәстүрі үзілмей келеді. Ал оның әдеттегіден ерте бүршік атуына ғаламдық жылыну тікелей әсер етіп жатыр, дейді мамандар. Мәселен, 50 жыл бұрынғымен салыстырғанда мұндағы ауа райы 2 градусқа жуық жылыған. Тіпті қыс мезгілдің 20 күні жыл болып тұрады. Яғни Астанамен салыстырғанда Вашингтонға көктем ерте келеді. Жылға Садыбекұлы, ақш. 2D немесе 3D принтерден шыққан шоколад. Ақшта кино инновациялық жолмен жасалған тәттілерге сұраныс артып келеді. Шоколад жасаушылардың айтуынша, мұндай өнімді басып шығару қиын шаруа емес. Арнайы жасалған 2D принтерге тағамдық бояуды қосып, компьютер арқылы дизайнын белгілеп енгізсе жетіп жатыр. Ақылды құрылғы санаулы секундта қалаған түстегі жазумен тәттіні басып береді. Бұл мүмкіндік 2D немесе 3D шоколадтарына сұраныстың артуына да себеп болса керек. Даралану тренд болып тұр. Клиенттер өздері үшін жасалған өнімдерді жақсы көреді. Сондықтан бізде туған күн, пасқа секілді мерекелерге арнайы адамдардың аты жөнін жаздырып жатады. Тіпті компаниялар өз логотипімен шығаруға көп тапсырыс береді. Сондықтан біз тағамдық бояуды ақ шоколадтарға басып шығара береміз. Наурыз мерекесіне орай Стамбулдың тарихи жерлерінде домбырашылар күй шертті. Ерекше флешмобты Қазақстанның бас консулдығының мұрындық болуымен домбырашылар курсының шәкірттері өткізді. Византия дәуірінен қалған жер астындағы Еребатан Сарынжы су қоймасында, сондай-ақ Сұлтан Ахмет мешітінің алаңында күй тартқан домбырашылар көпшіліктің ықыласына бөленді. Қазақтың ұлттық киімін киген жастар күй тыңдауға жиналған шетелдіктерді Наурыз мейрамымен құттықтап, ұлттық аспабымыз туралы мағлұмат берді. Қазақстандық теннисші Елена Рыбакина Майами турнирінде америкалық теннисшіні ұтты. Бұл оның WTA 1000 Майами Open турнирінде өткізген үшінші кездесуі. Теннис федерациясының мәліметінше, ширек финалға жолдама алған Рыбакина енді әлемнің 9-шы ракеткасы грекиялық Мария Саккаримен кездеседі. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфир 13:00-де амандықта жүздескенше.